сұмдық ақпарат. Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер. Қазақстанда және әлемде болып жатқан жаңалықтар алушылардың қатарынан білгіңіз келсе, лайк және подписация таңбаларын басып, біздің арнамызға жазылуды ұмытпаңыз. Ақтөбе облысындағы жол апаты. Дәрігерлер аман қалған жасөспірімнің жағдайы туралы айтты. Ақтөбе облысы денсаулық сақтау басқармасына 23 қазанда болған жол апатынан аман қалғандардың жағдайы туралы айтты. Хромтау аудандық орталық ауруханасына жеткізілген адамдардың арасында 16 жастағы жасөспірім, дәрігерлер оның жағдайын ауыр деп бағалап отыр, деп хабарлайды бақ.кз. Басылым мәліметінше, Ақтөбе облысы денсаулық сақтау басқармасының басшысы Ертан Сұлтангеров бүгін бірнеше науқас санавиациямен Ақтөбеге жеткізілгенін айтқан. Бүгін біз қалаға 3 пациентті санавиация арқылы жеткіземіз. Олардың бірі 16 жастағы бала, жағдайы ауыр. Біз ұлттық шұғыл медициналық жәрдем орталығымен байланыстамыз. Қажет болған жағдайда оны санавиация арқылы Астанаға жібереміз. Қазір ондай қажеттілік жоқ. Барлығы толық тексеруден өтіліп жатыр, деді ол брифингде. Бізді бақылауды жалғастырыңыз.